Бүгінгі сабақтың мақсатымыз осындай. Енді осы шығармаға байланысты кішкене үзіндіні тыңдайық. Тортай өнер Ақбоза әңгімеден үзінді. Біздің ауыл сауық салғанның иығында отырған. Шілденің дәл ортасы болса да, бұл жерде қоңыр салқын, бұлтсыз күндері тамылжыған тамаша мезгіл басталушы еді. Не ыстық емес, не суық емес, жайлаудың жайма-шуақ сәтінде төбеңнен көкпеңбек болып төңкеріліп тұрар аспанға қарағайдың бүршігін лақтырып ойнайсың. Қанша құласаң, ауырсынбайтын, қанша аунасаң, шақырылмайтын күлтеленген күреңсе балапан табанымызға кілемдей жұмсақ тиюші еді-ау. Біздің ішімізде менен 2-3 жас үлкендігі бар Тортай атты бала болушы еді. Әке-шешеден тым ерте айырылып, алыстан қосылар аталастарының есігінде жүретін. Қой аузынан егінге де шығар. Солай ғой соғыс кезіндегі балалардың өмірі осындай. Жақсы сабақ. Қыздар сендер осындай жоқ жасап тұрышты. Әңгіменің тақырыбы жетім баланың тағдыры. Әңгіме идеясы. Автордың бізге айтып берді. Баланың адамға рухани, адамға рухани байтағы, сол аманға жерге солай ма? Қандай жағдай? Келесі. Ораждың бұл іс-әрекеті дұрыс емес деймін. Себебі ол қалаға барып өз даусын көтергеннен соң өзінің бала кезіндегі досын менсінбеді. Ораш бала кезінде бірге өскен досы Тортай келгенде амандасуға шықпай қалды. Осы әрекеті дұрыс па деген сұраққа жауап беріңіздер. Сұрақты оқып береді. Жақсы бала оқып. Қандай іс-әрекеттер арқылы мінез қасиеттер таңдарды. Қандай мінезі бар? Жағымды, батыл, арманшыл болған. Қандай іс-әрекеттері арқылы мінезі көрінеді? Ол Тортайды тыңдаған, Кейіпкердің арманы немесе мақсаты қандай болды? Ақбоз оққанында түнген қатарлы Тортай